Сәлем достар, бүгін өте дәмді болып шығатын алма бәлішін дайындайтын боламыз. Ол үшін бізге ұн, 6 жұмыртқа, қант, ертілген сары май, алма қажет және кішкентай қасықпен қопсытқыш қажет. Ұнымызға барлық қопсытқышты салып, осылай араластырып дайындап қоямыз. Енді таза ыдысымызға 4 жұмыртқаны шағып, үстінен қантымызды салып, жақсылап миксерлейтін боламыз. Осылай 2-3 минут миксерлеп, аппақ болғанша үстінен ертілген сары майымызды құятын боламыз. Барлығын жақсылап қозғап, ұнымызды 3-ке бөліп, осылай қою масса болғанша осылай төменнен жоғарыға қарай қозғау арқылы араластыратын боламыз. Осылай соңында осылай миксерлеп, үстінен барлық алмамызды салып шығатын боламыз. Дәл осылай араластыру арқылы енді формамызға пергаментный бумаганы төсеп, барлық массамызды құйып 180 градусқа 35-40 минутқа пісіріп алатын боламыз. Үстінен алма немесе осылай шие қойсаңыз да болады. Осылай пісіріп алатын боламыз. Өте дәмді болып шығады. Осыны енді формадан ажырату үшін осылай пышақтың көмегімен алатын боламыз. Өзіңіздің қалауыңыз бойынша осылай қалдырсаңыз да болады. Немесе осылай қант ұнтағын сеуіп, дастарханға ұсынсаңыз болады. Достар, менің видеом ұнаса, парақшама тіркеліп, комментарий қалдырыңыз. Күн сайын жаңа рецепттермен бөлісетін боламын. Дайындап көріңіздер, ас болсын.